Не істеп тұрсың, достар? Далада қар жатыр, қарасаңдаршы. Әй, Айшат, өлә, мынаған не болған? Қорқып тұрмыз тауға. Айшөн, ей, қыз, ей, не болған? Өлә, бісміллә. Ей, Айшат, мен ғой мамаң. Ей, Айшат, өлә, достар. Ей, саған жаңа магазинге барып келемін дедің да, сол күйі жоқ болдың ғой. Өлә, ей, өлә, достар, мен қорқып жатырмын. Өлә, бісміллә. Достар, мынаны үйге кіргізіп алу керек. Жүр, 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 Айшат, мен ғой мамаң. Айшөн, ей, ұстамай ақ қой мынаны, өлә. Сәлем, сәлем, достар. Достар, біз бүгін Аймара, Айшатты таппай жатырмыз қазір үйдің бәрінен, иә, Аймара, иә? Айшат қақта, білмейсің ба? Иә, достар, біз Айшатты таппай жатырмыз. Аймара бүйтіп қатты сөйлей алмайтынын білесіздер ғой енді, әлі енді-енді сөйлейді, құдай қаласа. Достар, енді қазір біз Айшатты сыртқа іздеуге шығайын деп жатырмыз. Қайда екенін білмейміз енді. Үйдің ішінде жоқ, әбден іздедік. Қазір енді мен сырттан даланы көретін боламын. Достар, біздің Айшат Аймара каналына тіркеліп, лайк басып, міндетті түрде тіркеліп алыңыздар, иә, достар, иә, күшті-күшті комментарийларыңызды жазып отырыңыздар. Бізде ұтыс иегерлері аптасына ойнатылып тұрады. Яғни, мысалы үшін, біздің әр шыққан видеомызды достарымен бөлісіп, комментарий жазып, лайк басып, аяғына шейін көріп отырған оқырмандарымызға бізде міндетті түрде ақшалай сыйлығымыз бар. Ал олай болса, кеттік, достар, мен Айшатты далаға іздеуге шығатын боламын. Сен осы арада тұра тұр, мақұл ма, иә? Мен Айшатты іздеп келемін, иә? Өлә, достар, Айшатты таппай жатырмыз енді ше. Мен қазір далаға шығып, Айшатты іздеп келетін боламын. Өлә, достар, міне мен сыртқа шығып бара жатырмын Айшатты іздеп. Мә, дала суық. Айшат! Айшат! Мә, есік алдында машинамыз тұр. Бірақ, кәне Айшат? Ей! Достар, Айшаттың тұрсын қарасаңдаршы. Ё-моё. Айшөн? Айшөн. Ей, суық күнде не істеп тұрсың, достар? Далада қар жатыр, қарасаңдаршы. Ей, Айшат. Өлә, мынаған не болған? Қорқып тұрмыз тауға. Айшөн. Ей, қыз. Ей, не болған? Өлә, бісміллә. Ей, Айшат, мен ғой мамаң. Ей, Айшат. Өлә, достар. Ей, саған жаңа магазинге барып келемін дедің да, сол күйі жоқ болдың ғой. Өлә, ей. Өлә, достар, мен қорқып жатырмын. Өлә, бісміллә. Достар, мынаны үйге кіргізіп алу керек. Жүр, жүр, жүр. Айшат, мен ғой мамаң. Айшөн, ей, ұстамай ақ қой мынаны, өлә, бісміллә. Мен ғой мамаң, Айшат. Кір, кір, кір. Өлә, өзім кіріп кетейін бірінші. Кірсін ал. Кір, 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 тез. Үйге кіргізіп алайын, достар. Өлә. Мынау немене бәле болып кеткен? Ей. Ойбай, жүр, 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 Айшөн. Өлә, ана тістеп алмасын тағы. Достар, баратан құттап алып жатырмын мен. Мынаны жүрсін қарасаңдаршы. Айшөн. Өлә, ана атын біледі еще. Не болды саған? А? Ей, не болды саған? Айшат. Өлә, мына точно зомби болған ғой. Айшат, не болды саған? Өлә, достар, ұстайын десем қарасаңдаршы, ұстатпай жатыр мені. Маған қарай ұмтылып. Өлә, тұрын қарасаңдаршы. Шашын, өлә, бісміллә. Шашын жайып апты. Өлә, кір. Достар, мен есікті жай ашайын, қашқан адам ұқсап, менің артымнан кеп кіріп, ішке кіргізіп алайын бұны алдап. Ей, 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 өлә, жүр кеттік. Жүр, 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 Айшат, Айшонтай, жүр ағой. Ой, жаным, жүр. Маған бір нәрсе болған ғой, дәрігер шақыру керек қазір. Жүр, кір тез. Кір, Айшон. Өлә, ей, ей, бісміллә. Аймара, қаш. Нараға тұр. Ойбай. Нараға тұр. Айшон. Өлә. Ей, ей. Өлә. Мына бір нәрсе іздеп жүр. Достар, қарасаңдаршы. Айшат не қылды? Біреуге ренжіп қойдың ба? Или біреу тістеп алды ма сені? Ей, ол ойыншық қой, Айшат, өзіңнің ойнайтын куромиң ғой. Өлә. Ей, достар, қарасаңдаршы. Өлә, аюмен сөйлесіп жатыр ма анау? Мынаны отырғызып, өлә, ана жалюзді жаппай ақ қояйын, иә, достар, иә. Негізі зомби деген күндіз ше, не адам тістемейді, иә, по-моему, иә, түнде кеш. Бісміллә, маған қарады. Негізі кеш болған кезде, сондай кезде құтырып кетеді бұл зомбилар. Айшат, қазір, достар, жай барайын да мен. Ей, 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 мен ғой мамаң, Айшат. Ей, ей, бісміллә. Айшат, мен мамаңмын ғой. Айшөн, Айшөн, мен мамаңмын ғой, Айшөн. Ұстамаймын, мақұл, мен сені ұстамаймын, осы арада тұршы. Айшөн, мен сені ұстамаймын, не, сен мені түсініп тұрсың ба? Түсініп тұрсаң, осы жерде тұршы, иә? Ешқайда кетпе. Мен сенің мамаңмын ғой, Айшөнтай, мен саған ешнәрсе істемеймін. Ойла, достар, мынаған ше алдап сулап дәрігер шақырмасақ болмайды. Ей, ей, ойла. Айша, Аймара, абайла. Ойла, анау не істеп жатыр? Бір нәрсе істеп жатыр. Ойла, достар, нарығы. Ана стол тұр ғой, соған. Тез мен не. Ойла. Ойла, достар, жай барып мына столға отырғызайын. Достар, Айша жаман зомби болып кеткен ғой, ойла, масқара. Қарасаңдаршы. Аймара, ойла, бісміллә. Айша, нараға отыра ғой. Кел, отыр, нараға. Отыр. Отыр, отыр, отыр. Ойла. Тиме, тиме, Аймара. Тістеп алады, қаш. Ойла, достар, отырған кезінде мен тез орамал тауып алып келейін дағы байлап тастаймын бұны. Ойла, достар, міне мен мынандай орамал тауып алдым. Короче, Аймара, мынаны ұстап тұр. Мынаны ұстап тұр бүйтіп. Бүйтіп ұстап тұр. Осы түсіріп тұр, мақұл ма? Ораймыз, иә? Кел, бүйтіп ұстап тұр. Кел, нарда ұстап тұр, өстіп ұстап тұр. Осы жерде ұстап тұр. Дұрыстап ұстап тұр, құлатпа. Ойбай. Ұстап тұр. Достар. Ойбай. Ойла, достар. Қарасаңдаршы. Айшатты байлап тастадық. Ойла. Достар, көрдіңдер ма? Айшатты байлап тастадық. Ойла, шеше алмайды енді. Шешіліп кетпесін тағы. Масқара. Ойла. Достар, Аймара, абайла, қаш, мына кел. Анаға отыршы, кел. Ойла, достар, қарасаңдаршы. Аймараны қарасаңдар, қорқып тұр. Тістеп алмасын сені. Мәссаған. Шешіліп жатыр, шешіліп жатыр. Ойла, достар. Мынау шешіп тастап жатыр. Ей, ей, абайла. Ойла, шешілді. Не істейміз енді? Аймара, қаш. Қаш, қаш. Ойла. Ойла, достар, Аймараны ұстап алды. Мама. Достар, Аймараны ұстап алды. Енді не істейміз? Ойла, жан. Қалай құтқарамыз енді, достар, мынаны? Деп тұр. Достар, ойла, қарасаңдаршы. Аймаран. Ей, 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 кішкентай зомби. Ойла, достар, қарасаңдаршы. Аймаран тістеп апты. Мама, мына екеуі де зомбиға айналып кетті ғой енді. Ма, не істеймін? Екеуі бір-бірден ымдап жатыр бір бәле. Ойла. Ей, ей, ей. Ойла, ана кішкентай зомби. Ей, ей. Мама, бісміллә. Ей, ей, ей. Достар, не істейміз енді? Ойла, түш. Ей, Айшат, Аймара, мен сендердің мамаларыңмын ғой. Ей, мен Бағдатпын ғой, сендердің мамаларыңмын ғой. Ойла. Ей. Ойла, достар, достар, мынаны қарасаңдаршы, екеуінің жүрсін. Ойла, ана екеуі қуып кетті, короче. Достар, енді не істейміз? Ойла, үйлеріңізде өстіп адамдар зомби болып кетсе, не істейсіздер? Жүрістерін қарасаңдаршы. Мынау әлі шлей қатты зомби болмаған негізі, жаңа тістеді ғой өйткені. Ойла, қаяққа барады екеуі? Ойла, сол жағалап жүр. Ойла, айналып жүр әшейін. Мәссаған, не істеп жатыр мына екеуі? Ойла, жүрістерін қарасаңдаршы. Ей, ей, ол жейтін нәрсе емес. Ол адам емес қой. Ойла, маған келіп тұр. Мынау негізі мені тістегісі келіп жүр. Тұран қарасаңдаршы. Ойла, ойла, қорқып кеттім. Ей, неғып лақтырып жатсың оны? Ойла. Ей, ойла, мына бір нәрсе отыр. Не болды? Мына жақта кішкентай зомби жүр. Екеуі. Ойбай, анау өзімен өзі кетіп бара жатыр анаусы. Ойбай. Мынаусы қорқыныштылау екен негізі, мынаны талаған ғой көшеде. Мынаны енді не істеген ғой. Ойла. Ойла, достар, мен жай айналып жүрмін жақтан. Қашайын олардан. Мені жай қуып келе жатыр екеуі. Достар, мен қазір, короче, бүйтейін деп жатырмын. Мына зомби ше, әлі қарасаңдаршы, түрін онша не істемеген, өйткені жаңа тістелген ғой. Мына екеуі бізді тістеп алады точно, үйге қондырсақ. Мен Айшатты қазір алып шығып кетемін жай. Айшат, жүр. Айшат, атын біледі екен. Далаға шығарып жіберейін мен бұны, өтіріктен жүр деп. Жүр, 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 жүр. Алдына жай түсемін да, сосын артымнан келеді тағыны. Шығып кетеді, короче. Жүр, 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 жүр. Жүр, жүр. Ей, жүр. Ойла, достар, шығарып жіберейін. Жүр. Ойла, түсінеді еще сөзді. Қарасаңдаршы. Ойбай, мә, достар, қазір жұрттың бәрі ше, негізі кішкентай балаларды көшеге шығаруға болмайды ше, тістеп алып кетеді екен негізі. Ана қазір иттер де зомби болып кетіп жатыр, адамдар да зомби болып кетіп жатыр. Мә, достар, балдарыңызды сыртқа шығармаңыздар кешкісін. Мынау сыртқа шыққан ғой, қарасаңдаршы, енді зомби болып келіп тұр. Мен шығарып жібермесем, бұл қазір бізді тістейін деп тұр. Қазір ашып жатырмын мен. Шығарып жібердім. Ей, ей, ойла, тез жауып алайын. Ойла, достар, жауып алдым есікті. Кіре енді. Достар, мен қазір енді Айшатты шығарып жібердім да, енді Аймараны қазір медсестраларды шақырып емдету керекпіз. Айшат сыртта тұр. Айшатты да емдеуге болатын болса, емдетіп жібереміз тез тезірек, иә. Пока, пока, достар. Біздің парақшамызға тіркеліп, лайк басып, міндетті түрде күшті күшті комментарийлер жазыңыздар.